Армысыздар ардақты ағайын, сәлеметсіздер ме? Қадірменді теледидар көрермендер, сіздердің сүйікті бағдарламаларыңыз Дидар әдеттегідей эфирде. Талай таланттар мен тарландарды төлеткен тарихы тым тереңде, жылдан жылға түрленіп түстеніп жатқан астанамыз Ташкентте бүгін тағы бір дүбірлі той. Қашанда бабаға құрметті басты міндет деп білетін аға буын өкілдері ұлыларды ұлықтаймыз атты тақырыпта халықаралық конференциялар мен ақындар айтысын ұйымдастырды. Назарларыңызға аталмыш шаралардан дайындалған бейнетаспамызды ұсынамыз. Көріп тамашалаңыздар. Алишер Науаи атындағы Өзбекстан ұлттық кино өнері сарайында өткен халықаралық айтысқа қазақстандық, қырғызстандық, қарақалпақстандық, сондай-ақ жергілікті ақындар қатысты. Бауырлас Өзбекстанның төрінде, Ташкент шаһарының төрінде біздің қазақ халқының ғасырлар бойы бірге жасасып келе жатқан бекзат өнері айтыстың байрағы көтеріліп, кешегі ұлы тарихымызда елдігіміздің еңсесін биіктеткен би бабаларымызға арнап мынадай үлкен салтанатты өнер шарасын ұйымдастырып жатқан осы бауырлас Өзбекстан мемлекетіне, халқына ерекше ризашылығымызды білдіреміз. Бұл екі елдің рухани байланысын, мәдени бір-біріменен жақындастыра түсетін керемет шара. Сондықтан да Өзбекстан төрінде миллиондаған біздің бауырластарымыздың, қазақ диаспорасының жаңағы оның ғасырлар бойы бірге жасасып келе жатқан өнерін құрметтеуі, кешегі тарихи тұлғаларын құрметтеуі, ата-бабаларымызды ұлықтауы әрине бәріміздің де көңілімізді көтереді. Үш бидің жарқын жадына арналған мәдени шарада айтыскер ақындар ғана емес, көптеген өнерпаздар да тамаша туындылар мен көрермендердің көңіл күйін көтерді. Өзбекстан, Қарақалпақстан, мына мен енді көп жағынан Науаи жағына, қазақтар көп шоңырлаған жақтарға барып тұрам. Бізден тек шекараның арғы беті бері кетті демесеңіз, тілінде де, дүние танымында да бір аса бір өзгеріс байқамаймын. Бірақ әр елдің жаңағыда айтқандай менталитетіне сай өзгешеліктер бар, бірақ бір тіннен ажырап, түбінен ажырап, бір ертеңіне қарай бір тамырсыз қаңбақ болып бара жатқан қазақ көрген жоқпын бұл жақтан. Әлбетте басқа елдермен салыстырғанда Өзбекстанда жоғарыда айтқанымыздай бұл тең дәрежеде басқа да мысалы бауырлас елдердің немесе басқа да ұлт өкілдеріне деген құрметі бар. Енді дамуы, экономикасы барлық жағынан дұрыс жолға түскен Орта Азиядағы енді ортаншілік мемлекет қой бұл. Сондықтан көш бастап тұрған мемлекет деп айтсақ болады. Өзбекстандағы осы тіл саясаты болсын, салт дәстүр болсын, ғылым білім барысы барлығы меніңше өз деңгейінде жолға түсіп келе жатыр. Қазір әлеуметтік желіден болсын, экрандардан болсын, біз Өзбекстанды, жалпы Ташкентті барлығын көріп жүрміз. Гүлденген, көркейген қала екенін, мемлекет екенін, соны көзімізбен көріп бір марқайып қалдық. Әлі де аралаймыз деп ойлаймын. Осы айтыстан кейін көрмеген көрікті жерлеріміз әлі де көп. Бұл жаққа келген кезде біз бұл жерде республикалық қазақ ұйымы бар екенін, Нұрлы жол деген қазақтың газеті республикалық шығатын бәрін біліп, сондай қуанышты болып жатырмыз. Біздің бағдарламамыз бар, Дидар дейтін 60 жылға берейтін. Иә, енді сіздермен де танысып жатырмын дегендей. Сондықтан да Өзбекстан республикасында ұлттар достығын, соны құрметтейтіндігін көріп, біз қуанып жатырмыз. Бұндағы қандас бауырларымыздың да осындай ынтымақты, бейбіт өмір сүріп жатқанын да көріп, шексіз қуаныштамыз. Ақын Аманжол Әлтаев басқарған айтыста ата жұрттан Бекарыс Шойбеков, Мұхтар Ниязов, Жұлдыз Қожабекова, Төлеген Жаманов, Аспанбек Шұғатаев, Айым Асылбек қызы, Қырғызстаннан Мәмбет Тоқта Мәмбет Оразым, Нұрайым Бақтияр қызы, Қарақалпақстаннан Еркебұлан Қолқанатов, Өзбекстаннан Құлмахан Дүйсенов, Талғат Орынбеков, Талғат Талипов өлең жырларымен халықты тәнті етті. Ташкенттің төрінде сол Өзбектің елінде қазақ бауырлардың солай айтысқа келіп жатқан Талғат деген досымыз бар. Қырғызстанға барып, Қазақстанға барып айтысып жүр. Қуандырады әрине дағы да жастар шығып келе жатыр екен. Одан да айтыстар көп болса, тағы да талай жастар шығады деп ойлаймын. Екі елдің ынтымағы, бірлігі, үш елдің ынтымағы тату болсын деп айтқымыз келеді. Бабаларымыздың ең негізгі өмірлеріндегі ұстанған мақсаты, арманы, мұраты ол елдің бірлігі, елдің татулығы болатын. Кешегі Төле би бабамыз айтқандай, әгі бақ қайда барасың, ол бірлігі, ынтымағы жарасқан елге барам депті. Мына қаз дауысты Қазыбек би бабамыз айтқандай, сен көмірде, мен темір еріткелі келгенмін, екеліктің арасын теліткелі келгенмін дейді. Осы айтыс бауырлас қазақ, қырғыз, өзбек халқының арасын телтуге, арасын жақындастыруға қызмет етеді деп ойлаймын.
Сахна шымылдығы ашылуымен Төле би, Қазыбек би, Әйтеке би, сондай-ақ Төбе бидің бәйбішесі образдарын шеберлікпен сомдаған ата жұрттан арнайы келген кәсіби әртістердің тамаша сахналық қойылымдары келген көрермендердің ұлттық құндылықтарға деген мақтаныш сезімін арттыра түсті. Қазақ пен өзбектің ықылым заманнан бері ағайын бірге туғандығын айғағы ретінде осы Ташкент қаласындағы Төле би атамыздың мазараты тұр. Мынау Нұра ауданында Әйтеке бидің иесі Жалаңтөс Баһадүр мынау Самарқан шаһарында жасаған. Содан бері біз өзі бір халықпыз. Бірімізді біріміз аға, бірімізді біріміз іні, бауыр тұтқан халықпыз. Сондықтан сол бабалар салған ізді жалғастырып, бүгінгі күні екі халық, екі жаңағы шапанның жеңіндей бір болса екен деп тілейміз. Қай заманда да, қашанда да аналардың тілеуі бірлік болған, тыныштық болған. Аналардың тілеуі осы ұрпағының бақыты болған. Сол бақытты күнді көріп отырмыз деп ойлаймын бүгін күнде. Уа жаратқан ие, қолыңды жай ұрпағым. Ұрпағыма өсиет қылмаңыздар кепиет. Бірлігіңнен айырылма, бірлікте бар қасиет. Татулық болар береке, қылмасын жұрт кереке. Араз болсаң алтауыз, еліме кірер әреке. Талпынып салшы егінді, ішсіндіп әркім тегінді. Ақылың барың ұғарсың ойың болса сөзімді. Бар арманым айтайын, ел аман болсын ылайым. Өзбек еліменен қазақ елінің береке бірлігі артып, осындай қашанда жақсы тілеу, жақсы ниетпен осындай береке бірліктің тойы, береке бірліктің шаралары екі елдің президентінің бұл бастаған бастамасын халық қолдап, халқымыз аман болсын деген тілегіміз. Өзбекстандағы қазақ мәдени орталығының осындай үлкен шара атқарып жатқанына біз шын жүректен қуанамыз. Себебі міне қазақ елінің сол ежелден келе жатқан үш биі, Төле би, Қазыбек би, Әйтеке бидің айтатын сөздердің, ойларының барлығы да осы бүкіл біздің туысқан халықтардың арасында береке бірліктің бүгінгі күнінде де ары қарата жалғаса беруіне нәсіп етсін. Халықтар мен елдер арасындағы достық арқауларын нығайтқан аталмыш шара ұлы бабаларымыз қалдырған сара жолды жаңғыртуға, ұлттық құндылықтардың қадірін арттыруға қызмет етті десек, әсте қателеспейміз. Ассалаумағалейкум, сәлем бердім, ұлыларын ұлықтаған ұлы халық, өздерінің талғаттарын топқа кірді, қолына туған жердің туын алып Төле Әйтеке Қазыбектің атылық деп, ақындар билер дайды атылып көп. Мен бірақ олар жайлы көп айтпаймын, шықсам да бұл айтыстың батыры боп. Себебі мен шығып тұрмын Нұрайыммен, оғанда отырмын ғой ақылы боп. Қалғаттыға тақырып айт демеңіздер, Нұрайдан асқан маған тақырып соғай Мынауым мен танитын Нұрайым ба? Нұрайым, сен шыныменен өткірсің ба? Екеуміз өткен жылы айтысыбек оған куә отырған көп туысымда. Сахнаға алып шыққан орамалым, алмаған соң қарғамау кетті уысымда. Ал бүгін айналып өзің кепсің, іш-ішіңнен бір түрлі боп тұрсың ба? Сол кезде көне салу керек еттеп, өзіңден іштей қалқам жеп тұрсың ба? Нұрайым, неге болса ашық айтшы, тағы да бір мүмкіндік бер деп тұрсың ба? Ташкентке қайтайналып кеп тұрсың ба? Талғатқа қайтайналып кеп тұрсың ба?
Mağa gana geldi dep maqtanasың men üçün. Gözüm uçup turgan jok көйрөң талгат sen üçün. Төрүндө жаткан жүрөктүн келдим мен Төлө бийлин эл үчүн. Аттынын карды жарылып айланан алтын жабылып, алтын күздөн алтын кыз алдыңа келген убагына айтышам деп чабылып. Бүгүнү челдин башы кошулуп 300 үнү жагырып, 3 биңди ырдайм деп акындар 3 элден келди кабынып. Амансыңбы казагым айтышты күткөн зарыгып, өлкөмө ой келдим дагы да ай казагым өзүң өрдүң сагынып. Ырас ак жолук сенден алганмын, айтышылуун салганмын. Гүл берип бирок жок болдум, бул ишиңе таң калдым. 8 кызды бир түндө алып качкан Иман Жүсүптей сенин изидеп жүрсөм нарлардым. Гашык кылган жибекти иниси деп ойлопмун, сени төлегендей заңгардым. Артымдан издеп барат деп айдыма кайра барганмын. Ең кайдан ак бозат деп кыз жибектей мен дагы исиң түгүл талгатым, изиңди таппай калганмын. Сени бир туар казак деп жүрсем, бир кыздың ой бүткөн үйүмдөн ай ошол бир экенсиң ой палван. Bir жыл бұрын айтысында дидардың, нұрайым маған тимеймін деп кетіп ең. Бүгін келіп дейсің күтіп қиналдым, құлағымнан теппе менің өтінем. Кімге барып, кімге айтып, кімге барып өкінем. Кімге барып, кімге айтып, кімге барып, кімге айтып, кімге барып өкінем. Нұрайым, сен сұлу едің шынымен, сені сүйген жігіттер де көп шығар. Ал мен болсам бұл Ташкенттің ұлы ем, қалғам саған менен асқан жоқсыңар. Көнбей кетіп Бишкек жақта ақыры, қателестім деп жазыпсың SMS. Міне бүгін өзің кепсің ақыры, қалам десең қалғам әлі кешемес. Қалам десең қалғам әлі, қалам десең кешемес. Сағынғанда бір келесің, сарғайғанда бір келесің, бұл талғаттың алдына. Қылығыңмен сүйдіресің, мінезіңмен күйдіресің, бұл ташты бұл талғаттың алдында. Талғаттың сөз осылай төгіліп тұр, ойымды көріңіздер менің ұтқыр. Бишкекке іздеп мені келмедің деп Нұрайымның өлеңі өріліп тұр. Ақыры күтіпсің ғой не қыласың, өткен жолы қалмайын деп керіліп тұр. Ағайын мына қызды не қыламыз, ойым бүгін екіге бөлініп тұр. Келмедім дегеніне қарағанда, мені көп күткені көрініп тұр айке.
Сұрасам міне солай шырай кіреді. Ел отыр тағы өлеңді құрайды деп. Өткен жолы кимеймін деп кеткен кезде ойладың ба талғатты жылайды деп. Ол рас сені біраз іздедім ғой, отырдым тілеуімді бір ай тілеп. Ақыры жоқ болған соң іс бастадым, жүруге болмайды деп бұлай жүдеп. Ақыры қыз іздеуге кірістім ғой, бойдақтыққа кім мәңгі шыдайды деп. Құдай маған бір сұлуды жарғып берді, ол менің үйімдегі шырайлымен. Шіркін ай мына сөзді есіткенде, ішіңнен не өткенін Құдай білер ай берер. Бұл жылдағы талғатым былтырғы келін баштаптыр. Көрген қызға тиішіп көмелі сөздің ақсаттыр. Іздеп барам дегенін бұл ири жолға таштаптыр. Өмірлік жар тауыптыр, қалқым өз өмірден ашпаптыр. Уадаға тұрмаған ұлдар қызға жақпастыр. Құру сөзбенен аңдаған рас еле мұндай жігіттен мені Құдайым өзің ой сақтаптыр. Hatırgüller açtı çıray, aldına geldi nuray. Handa koldu yürgün Құдай. Alakanca tursanar, ayışka gönül bulsanar. Handa men takır, tarpayın nubay. Alakanca tursanar, ayışka gönül bulsanar. Handa men takır, tarpayın nubay. Akın жігіт қалың бала, сенелерді көрген талай. Сәл-сәл асықпаңыз олай. Беш қазандың ашына тойған ай, беш самсыны бір жеп қойған ай. Томпағым сән менің томпағым. Қазақ елден жалғыз тапқан ай, қырғыз қызды сыйлап жатқан ай. Ортағым сән менің ортағым. Аз тілдешіп айтыш ырдашқан, ақ тілден дайым сырдашқан. Ортағым сән менің ортағым. Қарсыласын нұрай, қол жетпейтін күн ай, мені ешкім қинамап ед бұлай. Өлеңіммен сыйлаған, тимеймін деп қинаған, нұрайымсың менің нұрайым. Ырыммен сыйлаған, тимеймін деп қинаған, нұрайымсың менің нұрайым. Әділгүлер ашты чырай, қара күшкі келер сарай. Юнызлар içiratқанға ай, қырғызлар içiратқанға ай, нұрайымсың менің нұрайым. Юнызлар içiratқанға ай, қырғызлар içiratқанға ай, нұрайымсың менің нұрайым. Атыргүллер деп жыр төгесін, сахнада отырып ап нұр төгесін. Ақыры ортағымсың деп айттың ғой, енді ортағымның сөзіне де бір көнесін. Мақұл қалмайды екенсің сені қыдыртайын, күніңді мен бүгін бір көресін.
нұрайдың қырынан гүл тересін. Одан кейін барамыз күйген жаққа, шарбақта жүргізесін жүркемесін. Одан шығып барамыз Қыбырай жаққа, жаһанның ауылынан сыр төгесін. Одан шығып барамыз жоғары Шыршық жаққа, ей жаңа базардың жақсыларына жыр төгесін. Уақыт жетсе Шыназға да барамыз ғой, Шыназдың балығының тәмін бір көресін. Ойланба беш қозанда тап кетпейді, палаудың жегіземін шын төресін. Палауда бірақ көп қала алмайсың, сонда Magic Cityға да үлгересін. Өлі чөлі мұшыл өмірді өксуе өмір сүрелік. Азтекке бұлың өнерді біз ардақтан дайын жүрелік. Ортамызда чыр болбосын талғатымда, сый болсын талғатым өлік. Фаризаның қағалидей достығыз талғатым ырларда қалсын ой түгел. Ауызбірлік пен ынтымақ, өзара сыйластық пен татулық сияқты игі қасиеттер арқау болған бүгінгі халықаралық айтыс өнер сүйер қауымның көңілінен әбден шықты. Сөз соңында жыр алауы лаулай берсін, әрбір шаңыраққа шаттық пен қуаныш дари берсін деген жақсы ниетпен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Ендеше көріскенше күн жақсы ағайын. Аспанымыз әрқашан ашық, күніміз қашанда шуақты болсын.